Күндіз түні табанынан таусылып, қара жолдың бойында талайларды жөнге салып, жұмысын адал атқарып жүрген полицейлердің жөні бөлек әрине. Бірақ қазақта бір құмалақ бір қарымай шертеді деген сөз бар. Қарағанды қаласы оңтүстік шығыс әкімшілік полициясының үш қызметкеріне қатысты іс қозғалды. 20 мамыр күні облыстық экономикалық және сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес департаментіне 40 жастағы қала тұрғыны шағымданған. Айтуынша, полиция қызметкерлері оған жала жауып, есірткілік заттар сақтадым деп мойындауын талап еткен. Қаржы полицейлері мен өзіндік қауіпсіздік басқармасының қызметкерлері марихуана сақтау бойынша қылмыстық істі тіркеп, сол күні 40 жастағы азаматтың үстінен есірткі өнімдерін заңсыз сақтаған туралы хаттама толтырыпты. Қазір құжатты мәжбүрлеп рәсімдеген үш полицей ұсталды. Елдің алдында жүретін қызмет, оның ішінде учаскелік полиция инспекторлары әрқашан халықпен тығыз қарым-қатынаста жұмыс жасағандықтан азаматтар соған қарап бүтін бір полиция қызметіне баға береді. Құқық бұзушылыққа жол берген полиция қызметкерлері заң бойынша қатаң жазаланатын болады.